сенген әкем сен болсаң, біздің редакциямызға Алматы облысының тұрғыны Ақиқат Есібаев хабарласып, туған әкесінің тақырға отырғыз кеткенін айтуда. Баласының құнын ол 600 мың тенгеге бағалапты. Армысыздар, эфирде ток-шоу «Астарлы Ақиқат». Міне өзім тұрмын. Жұмыс істеп атқан жерімде, жаңа Петропавл қаласында, Мұханова 50 көшесінде. Бұл балыққа қатысты, яғни үш жерде балық өндіреміз. Яғни сөйтіп балық өндіруге арналған бассейндер. Форель, осетр, неше түрлі балықтар. Оны үйреткен жаңағы Дауылбаев деген әкем. Бұл осыдан тура бір жыл бұрын Ақиқаттың жұмыс істеген жерінен естелік суреттер. Әкесі екеуі екі аптадай білек сыбана еңбек еткенін айтады. Ақшаны теңдей бөлген, бірақ кейін ол күтпеген оқиға орын алды. Вызыскает Сесибаев Ақиқат Копысыновича, пользу Северный Алмаз, города Петропавловск, улица Муханова 50, задолженность в сумме 600 тысяч тенге. Сот Ақиқаттың ақшаны қайтарып беруін талап етіп отыр, яки бассейндер соғылмаған деп тапқан. Бұл істе жігітті қатты қынжылтатыны, шешім шыққанда сасқан үректей кінәнің бәрін баласына артып, әкесінің ізім ғайым жоғалып кеткені. Көздегендер енді мен түсінбедім, бұл Дауылбаев пен, яғни Таласбаевтың екеуінің арасында бір байланыс бар. Өйткені, может, мен ойлап отырмын да, осы бір-екі күн болды, бір пайда болды. Мүмкін бұл Дауылбаев, яғни әкемге, менің үйіме көз тігіп отыр ма? Міне, мәселе. Ендеше Ақиқатқа келіп отырған Ақиқатты қарсы алыңыздар. Сәлеметсіз бе? Отырыңыз. Ақиқат, қош келіпсіз. Айтыңызшы, сонда әкеңізге қалай алданып қалып отырсыз? Соңғы рет қашан көріп едіңіз? Соңғы рет былтыр көрдім. Бір жыл болды ма көрмегеніңізге? 7-8 ай болды. Сонда осы соттан шағым келген кезде әкеңіз жоғалып кетті ме? Енді жоғалғанда мен байланысқа шықтым. Байланыстық, сөйлестік, кездестік. Кездескенде былай болды. Сонда ақшаны кім алып отыр? Ақшаны екеуміз алып отыр, бөліп. Яғни 600 мың теңгені 300 мыңнан бөліп алдық. Оны жұмыс беруші сіздерге берді ғой? Иә, берді жұмыс беруші. 600 мың теңге қалай берілді? Қашан? Қандай жағдайда? 600 мың теңге жұмыс беруші Петропавловск қаласынан келді, кездестік. Менің машинамның ішінде берілді ақша. Сол жерде қолға. Кімге берілді? Дауылбаевқа берілді, әкеме. Әкеңізге берілді. Әкеңіз алды ол ақша? Алды. Сосын кейін мен былай жұмыс істеймін деді. 50-де 50-ге істеймін деді. Мә, 300 мың саған, маған 300 мың теңге берілді. 300 мыңды сіз алдыңыз ғой? Иә. Мойындайсыз оны, иә? Иә, әрине мойындаймын. Бірақ соттың тергеуіне сенетін болсақ, сіз қолхат жазып беріпсіз. Иә, қолхат жазып бердім. Сонда қолхатта не деп жазып бердіңіз? Қолхатта, яғни мен 600 мың теңгені алдым, жұмысты толыққанды бітіріп беремін. Бірақ қолхат алынғаны қалай, оны соттар, ешкім мән жайына, егжей-тегжейін ешкім зерттеген жоқ. Айтыңызшы, егер басшы сіздің әкеңіз болатын болса, қолхатты неге сіз жазып беріп отырсыз? Міне, мәселе сонда жатыр ғой. Қолхатты менен айтып отыр, мен жеке куәлігімді үйде ұмытып кеттім. Сол себепті сен маған қолхат жазып бер, не маған сенбейсің ба дегендей, сондай бір не әңгіме болды. Сосын кейін жаңағы Таласбаевтан сұрап едім, сіз енді бір нотариус арқылы бұл заңдастырылып жасалмай ма дедім. Сөйтіп едім, ол кісі тұрды да, жоқ, біздің жеке бұл өзіміз шаруамыз ғой, ол ешқандай бір қауіп-қатері жоқ деді. Сіз әкеңізге сендіңіз? Иә, әкемді қосылай кетті, не маған сенбейсің ба, мен осылай-осылай бәріне жауапты мен ғой деді осы. Менен алданып алынған қолхат болып тұр ғой. Ал одан кейін сіздер жұмысты бітірдіңіздер. Енді тапсырыс беруші сізді сотқа беріп отыр, иә? Жұмыс істеп бітіріп. Жоқ, бітпеген деп, бітпеген деп былай емес. 600 мың теңгені Ақиқат алып қашып кетті деген осы мақсатпен ол. Мен шырылдап анда бардым, дәлелдерімді бердім. Мен ағатай, мен істедік қой, сен қайда? Әкең сен не дейді? Әкем телефон сөндіріп қашты содан. Сіздің әкеңіз сіздің заңгеріңізге сұхбат берген екен. Иә, сұхбат берді. Қазір бірге көрейікші. Теперь как вы мне напишите расписку на получение вот этих 600 тысяч тенге заработаю. Ладно, говорю, напишем только это, как писать. И он под его диктовку, мы написали ему эту расписку. Что вот так и так, что Ақиқат там проектировщик, это, короче, потому что у него достояния не было. На самом деле проектировал это я. Он просто, Ақиқат был просто подсобным рабочим.
за то, что у меня в СССР не было, он деньги просто от меня получил. И тут же мне в присутствии Талашбай Болот мне отдал эти деньги. Сонда бұл жерде мойындап отыр ғой, иә? Иә, мойындап отыр ғой. Бірақ сотта осыны айтпайды. Айтпағанда сотқа бұл кісі бармайды. Мен іздеуде жүрмін дейді. Айтыңыздаршы, қымбат сарапшылар, туған әкесі өзінің туған баласын осылай лақтырып кетуі мүмкін бе? Сенесіздер ме осындайға? Сенеміз, қазір өмірде түрлі жағдай болып жатыр. Мынау енді әкесінің қазіргі мойындап отырғанын, яғни шешім күшіне енді ма, енген жоқ па? Бүгін осы бағдарламадан кейін мен апелляциялық сотқа барамын. Данияр, сіз айтыңызшы, Асқар тауы әкесі осылайша тап өзінің баласын алдауы мүмкін бе? 300 мың теңге үшін ба? 300 мың теңге үшін әкеңмен соттасып отырсыз ба сонда? Мен ақша үшін емес, бұл жерде бар ғой мәселенің бәрі. Мен шындық, яғни мен күйдіріп баратқан сол шындық емес пе? Мен не үшін жүгіріп жаңа оққан кезде биологиялық әкесі деді, сонда туғаныңнан бірге өспедің бе әкеңмен? Мен шалмен кемпірдің қолында өскен баламын. Яғни ол әкеге деген сезім жоқ, сол үшін осы жерге келіп отырсың ба? 100 мың теңгенің әңгімесі 600 мың теңгенің әңгімесі болып отыр, иә, негізі. Демек сенде қандай күдік болып тұр қазіргі таңда, Данияр? Өзің іштегі күдігіңді Туған әкеңді осындай бағдарламаға келіп жерден алып жерге салған мен үшін қате сияқты. Менің айтпағым ол ақша дүние табылады, бірақ әке деген табылмайды ғой. Ертең бір уақыт өткеннен кейін сізде бір өкініш пайда болмай ма? Өзіңіздің бала шағаңыз бар ма? Ол өкініш менде болды. Ертең кеш болады ғой, өкінгенде әкеңіз кеш болды. Қазір түсінесіздер. Әкесі өз баласын 600 мың теңгеге сатып жіберуі мүмкін бе? Әлде ең жақын туыстардың арасында біз білмейтін басқа да құпиялар бар ма? Неге? Ақиқат нағашы апасының қолында өскен. Бұл туралы бірер минуттардан кейін білетін боламыз. Осы құрып кеткен ақша үшін осындай жанжал болып жатыр. Жоқ, ақша үшін емес. Не түсінбейсіздер, мен шындық іздеп жүрмін. Мен керегіме жеткен баланы 30 жылдан кейін тауып бір мүмкіндік көрген деп деген ой келеді маған. Бұл жерде мекемемен соттасу керек, әкемем емес. Кішкентайым өзім. Ақиқат астарлы ақиқатқа ақиқат іздеп келді. Айтуынша, бала кезінде тастап кеткен әкесі 600 мың теңгеге бола ұлын ер жеткенінде сатып кетті. Біз жалғастырамыз. Мән жайды анықтау үшін қазір студиямызға келесі кейіпкерімізді шақырайық. Оқиғаның басы қасында жүрген ақиқат сіздің жан досыңыз Қайрат Құсман мырза бүгін біздің студиямызға келіп отыр. Қарсы алыңыздар. Қайрат мырза, сәлеметсіз бе? Қош келіпсіз. Қайрат мырза, айтыңызшы, ақиқаттың әкесін сіз бұрыннан танисыз ба? Жоқ, мен танымайды екенмін бұрыннан. Мүлдем танымайсыз? Танымаймын. Неғып отырсыз? Бұл сонда қалай болғаны? Егер сіз жан досы болсаңыз, ақиқатты қашаннан бері білесіз? Ақиқатты мен 1-2 жылдан бері білемін. Өйткені мен сол ақиқаттардың тура сол ауылда мәдениет үйінде жұмыста болдым. Сосын осы өткен жылы біраз уақыт көрмей кеткенмін ақиқат. Ал әкесін көрдіңіз бе жалпы өз көзіңізбен? Жоқ, өз көзіммен. Ешқашан көрмегенсіз? Ақиқатпен дос болып жүргенде әкесі жайлы айтатын ба еді? Әлде ол әкесі жайлы айтпады. Сол осындай жағдайға ұшырағаннан кейін біраз уақыт көрмеп едім, кездессем қатты жүдеп кеткен екен, не болып қалды саған деп сөйтіп едім, осылай осылай жағдай болып жатыр деп қатты қиналып жүргендерін айтты. Қайрат, сіз бүгін қандай ақиқат айту үшін келіп отырсыз біздің студиямызға? Мен енді жалпы істеген жұмыстарын барлық нәрселер маған айтқан еді. Көрдім барлығын, суреттерін, ана видеодарын, барлығын негізімен. Сонда сіздің айтуыңызша ақиқат өзінің жұмысын адал атқарды ғой? Иә, адал атқарған екен. Бұрын соңды бір алдау, арбау, ұрлық осындай жағдайлармен ондай жағдайын сіздің досыңыз жақын ба, таныс ба? Енді өте жақын досым, енді семьясымен де былай жақсы араласып тұрамын, достарыммен де жақсы араласамын. Бұның ондай бір жамандығын көрген жоқ болатынды, сол үшін де енді бір ақиқатын айту үшін бізде келіп жатқанымыз бар. Сіз үші жасыңыз қаншада? 32-де. 32 жасқа дейін сізде өміріңізде бір әділетсіздіктер, сондай жағдайлар болмаған сияқты, сіздің бір көз жанарыңызға, бір ішіңіздегі бір ашуыңызға қарағанда өміріңізде бірінші рет осындай бір әділетсіздікке ұрынып тұрған сияқтысыз. Мен қосқым келгені, әкең жаман болса байлап бақ деген сөз бар. Досыңызға мен түсінбей тұрмын, 2-3 жыл ғана доссыздар. Ол және сіздің жағыңызды ғана біледі. Әкеңізді танымайды, сөйлемейді, білмейді, сөйлеспеген. Осы сізді ғана жақтайды. Бірақ та қаншалықты әке жаман болсын, не болса да,
осындай эфирға шығарып, әкені жерден алып, жерге салып, менің ойымша ол үлкен қателік. Сіздің ойыңша ол 600 мың теңгені... 600 мың емес, 6 миллион болса да. Әкесіне беру керек. Әкесіне беру керек, өйткені кішкентай кезінен бақты, қақты, соның бәрі адал емес пе? Бұл жерде ше, кішкентай кезінде әкенің жанды бауырына, жанды мейіріміне қаны өспегендіктен бір әкеге деген бір реніш бар сияқты. Мәселе ақша емес, мәселе бір ішкі бір сезімде тұр. Мен әкемнің мейірімін таны қалмадыңыз, ақиқат. Хадисте де жазылғанда, әкеңді қадірлемесең, жәннатқа кірмейсің деген сөз бар да. Не айтпақ едіңіз, Данияр? Жоқ, мынандай нәрсе да. Сен әкең бар ғой, өзің биологиялық әкең, да, туған әкең, неге қуанбайсың, бауырым? Аллаға шүкір демейсің ба? Әкең бар, дені барың сау. Сепкендей басылып қалды, бауырым. Данияр, осындай... Бір болмайтын 600-600 мың теңгесі. Келуі, қол аяғы сау, ұят дейсің ғой. Мен біреуге айта алмайтын, да, бұл бүткіл Қазақстанға жариялап тұр, және досын алып келіп тұр, да, мен досыма әкем маған ұрысқанын айта алмаймын. Осы сұрақтарға жауап беру үшін біз шын айтқан кезде ақиқат сіздің өміріңізге де тарихыңызға да үңілген еді. Қазір қымбатты көрермендер экранға назар аударайық. Ақиқат туғалы нағашы атасы мен апасының қолында өскен. 8-ші сыныпта ғана апайым деп жүрген адамның туған анасы екенін біледі. Содан бері әкесін де іздеумен болады. Бұл арманы осыдан 2 жыл бұрын, яғни өзінің тура 30 жасында ғана орындалыпты. Таныстық, енді бір қуаныш болды кішкене. Мен бұрын мынандай қиялдайтын, 8-ші кластан естідім, өстім, одан үйлендім деген сияқты. Мынандай бір зат бар, жаңағы. Неге елдер әке, шеше, кәдімгі бір отбасы болып өмір сүреді, менің өмірім мынандай болады. Бір сондай не болды, бірақ жауабын таппадым, бірақ енді өз отбасымды мықтылап ұстауға, солай осы қазір жол жасап жатырмын. Аузы күйген үрлеп шеттемекші, ақиқаттың мақсаты балаларына өзі көрмеген әкелік жылулықты беру. Олар үшін бәріне дайын, қара жұмыстан қашпайды. Тапқанына соңғы 6 жылдан бері үй салып жатыр. Ең қызығы, дәл осы байлығы қазір соттың шешімімен бұғатталып тасталған. Осы үй 2014 жылы басталды. Өзіміздің ақадал еңбегімізбен, маңдай терімізбен салынған үй. Енді 5 жыл болды, әлі сып жатырық, кішкентай балапан, кенжеміз біздің қызымыз. Осыдан мұны әлі жасап жатыр, енді ауы мен бауы бар әлі. Менің анам жасы 77-де, осы жақын арада Франция еліне барып келді, сәлем саяхат бағдарламасына қатысып. Бала-шағам, отбасым мен, мынау ас бөлмеміз осы жерде. Кішкентай қызымыз, ең кенжетайымыз. Екеуі үлкен оқушы, 4-3 сыныпта оқиды. Осы уақыта келе, өзі уақыт өте келе, өзің бір бағасын бере бастайды екенсің. Яғни баға ол қазіргі отбасым қымбат. Мына кісі ол маған қазір мынандай істеп тірлігімен, яғни өзі құны 5 тиын болып қалды да. Яғни әкенің қадірі жездеде аяқ дейді ғой. Ара қатынас осындай жағдайға келді. Енді түсініктірек болған сияқты, иә, Данияр? Иә. Әкеңді бір Аллаға аманат деп табыста да, енді бір нәрседен абай бол, өзіңнің балаң өзіңе дәл соны нәрсе істемес үшін әкең сияқты болма. Данияр, сіз қазірше ақиқатқа бәріміз жалып жатырмыз да, бірақ ақиқат 30 жыл бойы әке туралы түсінікті армандады, әкесімен кездесуді, қауышуды қалады, оның мысалы жүрегінде қалды ғой, ал 30 жылдан кейін сен әкемен кездесіп, әкемен таныстым, кішкене бауырына жаңдай не қылдым, мейіріміне қанықтым деген кезде әкесі бұндай жаңдай іс-әрекетке барып тұр, бір жағынан ақиқатты да таслақтыра бермей, қаншадан бері айтыватсыздар, кінәліп жатсыздар. Бұл жерде әкенің 30 жылдан кейін, міне бала аңсап, әкесін күткен, одан кейін қауышқан, одан кейінгі мұна әкесінің қайта отбасына келіп, жол жорық көрсетудің орнына, балаға келіп, опасыздық жасауы, ол
әкеге тән нәрсе емес. Жұмысты тапсырдыңыз ба жаңа Петропавлда заказчик? Тапсырдық толығымен. Неге қабылдады ба жұмысты? Мен қабылда деп қағаз актпен передача берген кезде сосын кел балықты жеткізіп бер, сосын кейін жазып берем қолхатты. Қандай балық? Байсеркеден біз балық жеткіземіз. Мен 3 күн ұйықтамай қана холодильниктің ішінде содан денсаулығым құрады. Холодильниктің ішінде рефрижератор деген бар, білетін болсаңдар. Суық. А форель деген балық ол плюс 6-10 градуста ғана жетеді тірідей. Сол балықты 3 күн бойы жеткіземіз. Жеткізгеннен кейін барып, болат жазып берсеш маған деп едім. Жеткізіп бердіңіз ғой бәрін. Жұмысты кешіріңіз, сізге тауып берген әкеңіз бе? Иә. Әкеңізді жалпы 30 жылдан кейін қалай іздеп таптыңыз? Оған себеп бір жігіт болды, бірақ кеше байланысқа шығып едім, мен бармаймын бағдарламаға деді. Ол жігітпен, сол жігітті арқылы, яғни әкем жағынан туысқан сол кісінің племяннигі. Әкеңіздің басқа перзенттері бар ма? Кеше сөзіңізді бөлмек бар ма? Ұлдары, қыздары бар ғой? Қызы бар. Бір қызы, бір ұлы бар ғой, а? Ол қарындасы ба сізге, әпке ма? Әпке. Әпкеңізбен араласып тұрасыз ба? Араласпайсыз мүлдем? Жоқ. Мен бардым. Әкеңізді опасыз деп айтуға болмайды да, өйткені әкеңіз жаңа мойындап тұр ғой, қарап отыр. Жоқ, мойындағанда ол қалай мойындады, сіз қараңыз. Мен ол кісіні 3 сағат, 4 сағат подъездінде отырып тауып. Жоқ, жаңа мен көрген нәрсемді айтып отырмын. Жаңа мойындап отыр, айтып отыр. Иә, сездік, алдық ақша, бөліп алдық. Енді қайда қашып кетті? Жоқ, қашып кеткеннен бұрын сізде жаңа айтып отыр, жаңа сарапшылар айтып отыр, бірақ жаңағыдай сотқа беру үшін сіз ғана қолхат бергенсіз ғой. Иә. Қолхат бойынша сізге ғана береді сотқа. Иә. Сіз регрессінің порядкіде, регрестік жаңа. Иә, оны айтты судья, регрестің порядкіде. Кейін ғана аласыз. Апелляция, апелляция емес, сізге сіз қолхат жазғансыз, алған жаңағы міндеттемелерді істемедіңіз, білмеймін қандай себептермен қабылдамағанын. Бірақ сізге сотқа береді, сіз әкеңізден, сізден өндіргеннен кейін әкеңізден өндіресіз. Жоқ, дұрыс қой, бірақ енді қолхат қалай алынғанда, мысалы оны ешкім зерттеген жоқ қой. Жалпы әкеңіздің бар екендігін қашан білдіңіз? 8-ші сыныпта білдім. Ол кезде жасыңыз қаншада болатын? Мен 8-ші класс, 13 жаста шығар. 13 жаста. Иә. 13 жасқа дейін әкесіз өстіңіз. Жоқ, нағашы атаммен ол кісілерді мен... Атаңызды сіз әкем деп білдіңіз. Иә, сол кісілердің 45 жасында тапқан деп сөйтіп мен құлағыма сіңдіріп келді мысалға. Әкем деп жүрген кісі нағашы атам болып шықты, шешем деп жүрген кісі нағашы әжем болып шықты. Осының бәрін естіген кезде қандай сезімде болдыңыз? Ол кезде енді бала болғаннан кейін жылап жаңа нетіп алдым, мысалы жындандым, маңында қашып кеттім деген сияқты. 30 жылдан бері нағашы әжесі ақиқаттан неге өз ақиқатын жасырып жүруге мәжбүр болды? Бұл туралы шындықты аздаған жарнамадан кейін бірге білетін боламыз. Өлмөлі жайына, күлі бойына, қыз бозбала шағында. Өлім айтан деп келген жоқ. Керегімен сеткен баланы 30 жылдан кейін тауып, бір мүмкіндік көрген деп деген ой келеді маған. Әкеге деген бір реніш бар сияқты. Ақиқат Есібаев 30 жыл бойы көрмеген асқар тауын тауып, енді еңсесін көтере бастаған кез еді. Әкесі опасыздық жасапты. Ақиқаттың айтуынша 300 мың теңгені қалтасына басқан Ерғазы Дауылбаев жауапкершіліктен жалтарып, жалғыз куәгер ретінде сотқа да келмей қойған. Жалғыз баспанасынан айырылып қалуға қауіптенген ақиқат шындықты іздеп шарқырылды. Студиямызға ақиқатты бауырына басып, тәрбиелеп өсірген әжеміз Тұмар Бекбосынованы шақырайықшы. 77 жасқа толған қария бүгін Астарлы ақиқаттың студиясына ақиқат іздеп келіп отыр. Тұмар апа, сәлеметсіз бе? Қош келіпсіз. Бетіңізден сүйейік. Марапашын айтқан кезде 77 жасқа толған кезімде осындай бір атақты болып, блогер болып, YouTube-тың жұлдызы боламын деп ойламаған шығарсыз? Ойлағам жоқ. Қазір қымбатты көрермендер, Тұмар апаймен сіздерді де жақынырақ таныстыру үшін арнайы сюжет дайындаған болатынбыз, көріңіздер. Әлем қанша! Қандай тамаша! Ой, қандай тамаша! Elle est une femme qui n'a pas de père. Elle est une femme qu'on ne peut pas. Elle est une femme grande mais pas au bras. Elle est une femme qui n'a pas de père. Elle est une femme qu'on ne peut pas. Францияның Ниста деген қаласына келдім. Құмат сегер, көңілің сұрады.
қосылып саланы жұлап. Сұрасаң бол қандай әуен, бұл қазақша білу. Сапақ жоқ, бізді бүттер. Апа, сіз пиар үшін де отқын сияқсыз қой десең бе? Барлық апа сізге таңданып, тамсанып отыр. Сіздің жасыңызда осындай бір жігерлі, ерекше, сергек болсақ, бәріміз үшін арман дейді. Иә, дұрыс қарағым. Жалпы осы жобаға қалай тап болдыңыз? Осы жобаға осы балам арқылы тап болдым. Ақиқат па? Иә. Бастап жүрген сіздің кастингке қатыстырған? Иә, инстаграмда. Ницада қалай, ұнады ма дейді? Ұнады. Керемет, тамаша. Тазалығын айтып болмайды. Содан кейін халқының ибадаттылығын айтып болмайды. Өте тәртіпті, таза, инабатты халық екен. Бірінші рет пе баруыңыз Францияға? Бірінші рет баруым. Жағдайыңыз жаман емес апа? Енді сол жерден әлгі Әмірі Қашаубай бәкеміз өлең айтқанда өлең айта қояйын деп ем. Әлгі апарған қызымыз, ойбай апа, инструмент жоқ, қиындау болады, ұят болады дегеннен кейін арманда сол өзімді айтамай кеттім мен. Бүгін сол арманыңызды орындайық та онда? Білмеймін мен. Бүгін біз қошеметтейік, апа. Сіздің әсем дауысыңызды есту барып көрмен үшін үлкен арман. Қыздарда да қыздар бар, жарылмаған қауыздай. Дегетте де дегет бар, қыздар тонның бауындай. Гүл-гүл жайына, күлі бойына, қыз боз бала шағында. Гүл-гүл жайына, күлі бойына, қыз боз бала шағында. Өлің айтан деп келген жоқ. Жүжесеңіз апа. Апама, айтып отқан әніңізді студияға барып дұрыстап өңдеп, сізді тойға шығаруға болады екен ғой апа? Енді өзің өздерің білесіңдер екен. Қараңыз енді. Жаман болмай, жақсы жоқ дейді, көрдіңіз бе? Сізге тағы да бір ерекше ұсыныстар келісіп жатыр. Енді немереңіз, балаңыз ақиқат жөнінде бізге айтып берсеңіз. Қандай бала өзі? Бұл ақиқат, ақиқат деген бала. Айтпақшы, ақиқат деген есімді кім берді? Есімді өзім бердім. Өзіңіз? Иә. Мына 16 желтоқсанда өздеріңіз білесіздер. 86 жылға. Бұғысы 87 жылы туды, қызының баласы. Оны құдай да білет, адам да білет, бірақ мен өзім емшегімді еміздім. Неге десеңіз, бұғысы сабын жеп қойған ба ауырыпты, ауырып қапты. Содан біз мал бағамыз, әйтеуір үкіметтің малын аман есен өткізуіміз керек қой енді. Содан малды ауылға алып беттім, соны менен әлгі кісілер ветеріник келіп, апа қорықпаңыз, бір прозалюден деген дәрі берді, осы мен тәуір боп көтет деді. Иншалла тәуір боп көтті, балам өзім емшегімді емізіп, неге десеңіз жылайды. Жылағансын шалайтат, қой баға дерден кісін, қиын қой енді. Сұтыңыз жоқ бірақ, әлде сүт келді ме? Келді ме, келмеді ме, білмейм, енді мынаның енді жылағаны қойғысы дейді. Ана кісіге тыныштық керек, ерден кісі мал бағады ғой. Иә, кішкентай балам мұқтаж ғой. Мен шегімді еміздім, содан енді бірінші класқа барғанға дейін қойныма қолын тығып, сөйтіп нетіп жүрді. Бұл ақиқатты өсірдім. Қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шуақтырмай өсірдім. Оны бітіргеннен кейін бұл бала оқыта алмай қалдым. Неге десеңіз, мен ауру боп қалдым. Аяғымнан жүре алмай, дәрігерлер іште кестей алмай, аяғымнан ауру боп қалдым ба, содан кейін оқыта алмадым. Марапа, айтыңызшы, 30 жыл бойы әкесі бір рет іздеп келді. Бір рет босағанына келген жоқ, сіздер айтып отырсыздар жаңа. Әкесі кінәсіз, әкесіз. Әке деген ардақты ат. Дұрыс. Әкені қадірлеу керек. Атаны, ананы қадірлеу керек. Бірақ ол әке неге келмейді? Балам бар деп, сіздер ойламаңыздар. Баласын тастап кеткен ананы не дейсіздер? Көкек ана дейсіздер. А баласын тастап кеткен еркекті, ер жігітті не дейсіздер? Оны көкек әке демей не дейміз мысалы? Бала тұр, әпіріп тұр, өсіп атыр. Келсе мен көкірігінен итеріп шығарып беріппін ба? Ал қызыңыз жөнінде айтып берсеңіз, ақиқаттың анасы қазір қайда? Көк жүйде деген жерде, бақанастың арзанда көк жүйде деген жерде.
Оғысының өзінің оты баса бар, бір қызы бар. Олар жалпы үйленген беді? Сіздің қызыңыз бен ақиқаттың әкесі? Үйленеміз деп жүрекен. Үйленеміз деп жүрекен айтып отырмын, біз малдамыз, сүйгені білмейміз. Үйленеміз деп жүрекен екен, сүйтті анау жігіттің әйелі бар екен. Апа? Баласы бар екен, қыз бар екен. Содан кейін енді бұл қыз қайда барады? Сен енді ақыр үйленем деп менің әйелімді төктіп, сен аласың мені дейді. Сүйтті жаңағы әйелі аразы болып бермейді. Соныменен ол ер жігіт болатын болса, не ана әйелді тастап бұны алу керек еді. Әбірсіз қылды ғой енді. Ана кеше кинода да көрдік. Сонда қызыңыз әйелінің бар екенін білмеген ғой. Білмеген енді айналып келгенде. Мынау баланың дүниеге келген о баста әкесі білді ме әлде білмеді ме? Білді ғой екенін. Жүкті екендігін де білді ғой. Кеңізде сұрадыңыз ба? Сіз мені 30 жыл бойы неге іздемедіңіз, неге келмедіңіз? Біле тұра деп сондай. Бірақ осы сұрақты қойдыңыз ғой. Құрметті сарапшылар, сабырлық танытайық. Ақиқат, біздің сарапшыларымыздың сұрамағы алғаш рет әкеңмен қауышқан кезінде. Ол саған не деді? Қалай сені қабылдады? Енді құшақтады. Не дейді енді сценарий бойынша білмеймін ба? Құшақтады. Сүйді бетімнен, балам табылды. Ол жылады, сен жыладың. Вообще ондай ештеңе болған жоқ. Болған жоқ? Жоқ. Жоқ, менде бір қобалжу болды. Қалай барсам екен, ана жерде карта ойнап отты. Сөздің шындығы керек бір кафеде. Қалай барсам мен жарты сағат жақындай алмай жүрдім ана жерге. Сыртынан бүйтіп, бүйтіп, бүйтіп. Сосын кейін қолынан ұстадым ба, жүріңізші дедім. Бүйтіп қарады да, мен ойладым біреу, басқа біреу екен деп. Сосын сыртқа шықты да, менде үн жоқ, ол кісіде үн жоқ. Сосын кімсің деді. Менмін дедім. Кімсің дейді, менмін дедім. Сол кезде тұрды да, ақиқатсың ба деді. Міне, біздің танысқанымыз қалай болды мысалы. Сіз әкеңізге барған кезіңізде бір іштегі мұң шерді өкпеңізді жеткізу үшін бардыңыз ба? Айттым. Әлде керісінше бір сағыныштан ба? Жоқ. Әлде ол кім екен деген сауалға бір жауап табу мақсатында ма? Үш нәрсемен бардым мен. Бірінші өшпенділік. Неге тастап кеттің дегендей. Екіншісі сағыныш. Яғни сағыныш болғанда қалай айтсам болады? Көргім келіп, сұрағым келіп, сосын кейін ішімдегіні айту үшін. Бұл жерде үшеуі де бар. Үшеуі де бар. Айта кететін бір жайт бар. Бұл бағдарлама мысалы бір-екі күн болды ғой мысалға нетіп жүрген. Бұл кісінің білгеніне бір-екі ақ күн болды менің ол кісімен байланыста екенімді. Бір-екі күнде ғана білді. Оның мақсаты не? Тағы да заңгерге берген сұхбатына жүгінейікші. Экранға қарайық. 7-го числа приступили. 7-го чего? Августа. Августа. Да. Потом какого числа вы закончили? Мы закончили 19-го. 19-го закончили, все, воду запустили, система работает, циркулирует, все запустили. И остатка 300 тысяч должен отдать по долгу, по устному долгу. И я говорю, тебе за деньги отдашь там, мы поедем. Все, мы же не обещали тебе рыбу выращивать, это, туда-сюда. Он говорит, нет, говорит, я не согласен. Сейчас, пока вы это, рыбу не привезут сюда, пока я не увижу, как она жить будет здесь. Я не отдам эти 300 тысяч. 600 мың теңге алдыңыздар, тағы 300 мың беру керек, е? Иә. 900 мың теңге деп жаздыңыздар, е? Сол 300 мың сұрап отырмын әкеңізге сонда. Жоқ, ол маған звондады ғой кім? Жаңа заказ берген адам. Заказчик звондады. Сен 300 мыңнан отказ бер дейді маған. Не үшін? Иә, дұрыс сұрақ. Не үшін дедім? Сен жұмыс біткенін жайлы 300 мыңнан отказ бер дейді. Мен айттым, сен отказ бермей тұрып, сен маған акт прием передачаға қол қойып бер. Жасап бер, официально дедің. Иә, официально десем ол қашады. Білмеймін не үшін қашатынын. Осы тұста бір нақтылық енгізейікші. Ақиқат, біз тапсырыс беруші компаниямен хабарласқан болатынбыз. Олардың берген жауабы қазір экранда көрсетіледі. Подробности просты. Заключили с ним договор, денежная масса получилась, работа не выполнена. А сроки он, получается, вообще не выполнил или в срок не уложился? Нет, он вообще не выполнил их. То есть получил 600 тысяч на руки, работа не была выполнена? Да, и все. А за какой период он должен был это сделать? В течение там недели, двух, наверное, я не знаю, как там это было. Получается, ТО компания подала на Ахиката, да, в суд? Ну да. Сонда сіз бұлар айтып отыр, жалған ақпарат айтып отыр ма? Жұмыс істелмеді деп. Жалған. Істелмеді деп отыр. Істелмеді, вообще. Ал сіз апарғаныңызды доказать ете аласыз ба? Дәлелдеп отырмын ғой мен. Дәлелдей аласыз ба? Жоқ, дәлел. Көрген адам бар ма соны әлде? Осы кісі ғана.
жаңағы әкем деп отырған кісі сол үшін қашып жүр, мен не үшін шырылап жүгіріп жүрмін? Әділдікті іздеп осы бағдарламаға келген себебім де осы. Ақиқат, айтыңызшы, егер бәрін шегеріп тастасақ, егер осы тапсырыс беруші келмесе, осы бассейнді сіздер соқпасаңыздар, әкеңізбен тату болар ма едіңіз? Мүмкін. Осы құрып кеткен ақша үшін осындай жанжал болып жатыр. Жоқ, ақша үшін емес. Сіз не қып түсінбейсіздер? Мен шындық іздеп жүрмін. Мен кім мені естиді? Кім әділет таппайсың бізден? Ақша жүрген жерде әділетсіздік жоқ бізде. Тапсырыс берушілер сотқа шағым түсіргелі ақиқаттың әкесі ізім ғайым жоғалып кетті. Неге? Әлде әкенің жылуы жезде дей дегені рас па? Жарнамадан кейін жалғастырайық. Ақиқат Есібаев жалғыз баспанасынан айырылып қалуы мүмкін бе? Сот оған 600 мың теңгені тапсырыс берушіге өндіріп беруді талап етуде. Бірақ үш балалы азаматтың бұл ақшаны қайтаратын қаржысы жоқ қазір. Бұл істе жалғыз куәгер әкесі Ерғазы Дауылбаев зім ғайым жоқ. Ол қайда жасырынып жүр? Жалғастырайық. Куәгер һәм әке демекші, біз сіздің әкеңізді іздеген едік. Иә. Қымбат сарапшылар, көрермендер, экранға назар аударсақ. Ерғазы Дауылбаев Алматының қақ ортасында ойып орын алған мына үйде тұрады. Көршілерінің айтуынша 61 жастағы азаматтың әйелі бар, бірақ біз оларды көре алмадық. У меня только хорошее о нем, потому что он общительный, а я одинокая, мы на лавочке сядем и разговариваем. Әжейдің айтуынша, Ерғазы Мырза үйге сирек келеді, сондықтан вақталық жұмысты кәсіп еткен болар деп пайымдайды. Десе де оны іздеп келетіндерді жиі көреді екен. Я слышал, что его искали, но это был в прошлый год. А искали? А кто его искал? Я откуда знаю, не знаю, просто зашли ребята, говорят, где он, я говорю, я не в курсе. Ақиқат, өзіңіз бардыңыз ба осы жерге іздеп? Бардым. Сағат, 4 сағат. Тауып жаңаға видеозапис жазылды ғой, адвокат қапшайға апарып мына кісінің машинасымен. Ақиқат ана, балықты алатын жерден, балықты алған жер бар ғой, завод па ол? Иә, енді. Сол жердегі адамдар сізге куәгер бола алады ғой. Неге сөйтіп куәгер қылмайсыз? Менің адвокат жалдадым ғой мен. Адвокат. Видеозапис жасатсаңыз, осындай күні ақиқат бізден балық алды. Енді ол жерде көрдіңіз бе? Манаққа апарған жеріңді видеоға түсіріп барып. Бәрі видеода бар ғой, бауырмау. Мен бәрі міне, қаяқта жаңа папкаға кетті мен. Папкада бәрі бар, бүткіл дәлелдер, аудиозаписқа дейін кеше сіздерге жібердім. Оны көрсетті ма? Сотқа бердім, бірақ баға берілген жоқ. Сот мен неге күйіп жүрген? Апа, айтыңызшы, немереңіз, балаңыз ақиқат алаяқ болуы мүмкін бе? Алаяқ болуы мүмкін емес. Соның әкесі алаяқ болып тұр ғой. Неге десеңді айтайын. Ол әкесі не себептен жарайды? Жұмыс керек басаған? Иә, керек. Керек болғаннан кейін шатастырмай, анығын істетпей ма мысалы? Қазір не көп әкем? Ана министрде басқа да алдап атыр елді, жеп атыр. Әлгі пара берушілер көп болып атыр. Мынау жалғыз болып отыр. Мен мына құдай үстінде тұр, аман есен келгенде тауып деді мына баламның. Талай адамды өлтіріп кетіп жатыр. Жазып бергені Дауылбаевтың. Сіз юристсіз ғой? Мына сотсыз ба? Екеуіңіз де юристсіз. Не, алдай қойды. Қарай ма негізі? Нотариалды болмаса да. Жарайды. Дауылбаев мырзаның жазып берген қол хаты екен. Мұрат Қожа Амитов білікті заңгер бүгін Асарлы хаттың студиясында. Аға, өзіңізге табыстасам. Мен бір ауыз сөз айтайын әке. Ана айтып отырған жұмыс берген адамдардың айтып отырғаны өтірік, неге десеңіз? Күнде мақтанып, соттылар ғой осы күні. Әкем, любойыңды сотты бар. Күнделікті көрсетіп тұрады, не істеп жатқанын. Әрбірден кейін сөздің шындығы керек, ол адамдар контрабандыменен алып отқан балық ол. Қаяқтан алса, ояқтан алсын. Соныменен баланы өздерінің алған ақшаларын жеп қойып, жұмсап қойып, мына баладан бірдеңе өндірсем деп отыр. Несін өндіртеді бұның, несі бар? Әрбірден кейін мен сыртынан естідім. Менің маңлайтерімменен сыпырып, соғып жатқан үйімді арестке қойып қойыпты дейді. Ол қандай заң ол? Кімнің құқығы бар ол менің үйімді арестке қоюына? Ақиқат, айтыңызшы, онда әкеңіздің көздеп отырғаны сіздің тұрып жатқан үйіңіз болуы мүмкін бе? Мүмкін, осы соңғы аптада мен де сондай ойға алдым. Қалай алдайды бұл? Қайтып алдайды.
менің үйіме, яғни менің әкемнің көз тігуі мүмкін деген. Мүмкін емес ол. Жоқ, мүмкін емес. Мүмкін емес қой, бірақ енді менің енді адам болғанның ойым. Ол шешімі шықты, сот шешімін сот орындаушыға береді. Сол кезде жаңағы арест... Аукцион арқылы сатылу мүмкін дегендей. Иә, ол көрдіңіз бе, бұл сот орындаушының міндетіне кіретін функциялар болғандықтан олар өз әрекетін жасайды. Бірге жұмыс істедік деп отырсыз әкемізбен. Әкеңіз көмектесті ме сізге? Екеуміз бірге істедік па? Жұмыс істедіңіздер. Енді әкеңіздің кінәсіне егер де Петропавлдың мекемесі қабылдамаса жұмысыңызды. Жоқ, әкесі тауып берген ғой жұмысты. Тауып берді, расписканы менен жаздыртып алынған ғой. Екеуіңіз жұмыс істедіңіз, дұрыс па? Екеуіңіз бір жұмыс істедіңіз, апарып тапсырдыңыз. Ол мекеме қабылдамай қойды сіздерден. Енді ол мекеме... Сіздерден болғанда ол әкем екеуінің әмпей-жәмпей бір болып тұр ғой, мен оның басы қасында... Оны қайдан алып жатсыз бір екенін? Білемін мен, потому что. Өйткені звондаймын, неге ол қашады, неге ол келмейді сотқа мысалы. Сіз кішкене заңды дұрыс істемегенсіз да, барып жаңағы келісім шарт болу керек арада. Енді мені білмеймін ғой, енді мен бағанадан бері айтып отырған түсінуге болады. Осындай жағдайға тап болған кезде әкесі керісінше қасында болып, балам уайымдама, қазір бірге тығырықтан шығамыз деп бір өзінің демеуімен көмегін ұсынуы керек еді ғой. Ал ол сасқан үрек артымен сүңгиді дегенде қазір ұсынғаным жоқ болып отыр. Бірақ ойға итермелеп отыр. Ақиқатын айту бойынша әкесімен кездескен кезі кешір деп те бірақ рез айтты, иә? Кешір қарағанда жоқ, мән берген де жоқ. Біріншіден. Екіншіден, карта ойнап отырды. Азартын игрок болу мүмкін. Иә. Кімсің деп те іші. Ақшаның бәрін сұрады. Кімсің деді, танымады. Екіншіден, қызығушылық жоқ. 30 жыл көрген жоқ, 30 жыл көрген жоқ. Не істеймін? Азартын игрок. Ақша мүмкін керек. Жұмыс табам дейді. Жұмыс тауып береді. Төртіншіден, ақшасын алып алады. Ақшасын алып алады. Психология тұрғысына келейікші, қымбат сарапшылар. Қымбат сарапшылар, сабырлықтан тайғайсыз. Қазір психология тұрғысынан мен естігім келіп тұр. Айтыңызшы, 30 жыл бойы өз баласын көрмеген, оны көруге ұмтылмаған да әке, 30 жылдан кейін, қауышқаннан кейін бір баласына деген сезім болуы мүмкін бе ол кісіде? Бұл жерде енді заман талабына сай, капитализм заманында материалдық құндылық жоғар деңгейде болып отыр деп айтам. Ал ақиқаттан байқалып тұр да, сезімі бар, өйткені бірінші қадам жасалған, әкемді көрем деп. Бұл кісіден сезім байқалып тұр негізші. Сезім демекші, ақиқат айтыңызшы, сізді әкеңіз білгеннен кейін, сіздің отбасыңыздың бар екенін білген шығар, немерелерін көруге құлықтанған жоқ па? 11-ші жаста күттім мектеп бітіру іштей. Үйленгенде күттім іштей. Бұл кісілердің ешқайсысы білмейді. Үйленген кезде неге іздемедің деген ғой, тойыңа шақыруға әрекет жасап. Сөйлеуге мүмкіндік берейікші. Қайдан іздеймін мен оны? Бірақ үміт болды. Өкінішке орай оның бәрі жоққа шықты. Менің ойым ол кісі анау жаңағы балықшыларменен балықта жұмыс істеп жатқан адамдармен байланысы бар. Білдіңіз ба? Жұмысқа алып тұрған байланысы бар ғой. Әйтпесім болмаса, именно соған неге жібереді? Жұмыс тауып, мысалы жарайды, жұмыс тауып берді. Рахмет. Именно соған неге жібереді? Жібергеннен кейін неге қорғап алмайды ол өзінің баласын? Неге ол алты айналдырған 600 мың үшін неге дауға қалдырады мысалы? 30 жыл керегімен сеткен баланы 30 жылдан кейін тауып бір мүмкіндік көрген деп деген ой келеді маған. Айтыңызшы, мынау әкеңіз туралы ақпаратты іздеген кезде, оны іздеген кезде жалпы тапқаннан кейін де бір оның жұмысқы басқа да бір әрекеттер болған ба? Жоқ, болғанда маған басқа да бір алаяқтығы айталып, сізге бір шағым түсіріп айтып, мынау әкең мынандай деген болған жоқ? Көрген жоқпын, бірақ сыртқары бір сыбыстар естідім, бірақ сенгім келмеді мен. Жоқ, карта ойнайды, может, азия ойнайды шығар, бірдеңе шығар. Жоқ, естідім, бірақ сенгім келмеді, өйткені мен басқа, мысалы, мен анада айтып отырмын ғой, ел қатарлы бір анадай полноценный отбасы дейді ғой, мен сондай көргім келді. Мен айтайын. Айтыңыз. Ол кісі былайша айтқанда туған туысқандарынан ағалар бар, үлкен ағасы болған, сейдін деген ағасы бар болатын. Ешкімнің ар ұятына, намысына тиейін деп отырған жоқпын, бірақ сол кісі жылап еңіреп жүріп алған ол баланы, жаңағы кімді, Ерғазыны. Ол барын берді, барын ішкізді, барын жегізді, елде жоқ велосипед, Ерғазыда бар, елде жоқ машина, Ерғазыда бар. Сонымен сөйтіп жүріп, ол кісілердің өзін тастап кеткен, сатып кеткен. Одан кейін бірнеше әйел алып, өзінің
родной әйелін тастап кеткен адам ол. Әкесі мен шешесі қайтыс болды. Ал бірақ қанша ол әйел алса да, қанша не қылса да баласы бар ғой. Маған келетін шығар. Кесірім сұрайтын шығар. Кесірмей-ақ қойсын, кесірмей-ақ қояйын мен. Келіп баламды көрсетіңізші, көруге ұлықсат па деп. 62-дегі адам бір келсе, мысалы, өліп қалған жоқ, аяқ қолы сынып, инвалид болған жоқ. Қазірдің өзінде аннан келіп, мұнан шығып жүрген сияқты. Бірақ келіп, баламау деп бетінен сүйіп, іскеуге болады ғой. Ақиқат, бұл қолғатпен сіз тек қана дәлелдесеңіз, мына қолғат күші жойылады, егер жұмыс істелінген болса. Істелген ғой енді. Соны дәлелдейсіз сотта болды. Істелген туралы қараңыз енді. Мен акт прием передачасына қол қойып бер, мынаған енді істелді ғой жұмысың, бітті. Заңгеріңіз бар ғой, сотқа бересіз, жаңағы қабылдасын деп. Акт прием передачасы қабылдасын. Енді қабылдамаған адамды мен өзі ұрып болмаса. Сот арқылы деп отырмын ғой. Сотқа бересіз, қабылдасын жаңағы. Міндеттейсіз қабылдауға. Қымбатты біздің сарапшы заңгерлер Камшат Мұратқожа мырза, осы бағдарламадан кейін заң тұрғысындан бір өздеріңіздің ақыл бағыттарыңызды берсеңіздер біздің кейіпкерімізге, өйткені шын мәнінде қазір соттың әділ шешім шығару үшін атсалысуымыз қажет, сіздердің көмектеріңіз қажет болып тұр. Бұл бағдарламадан кейін болатын шаруа, ақиқат, тап қазір сені әкең көріп отырса, мына камера сол сенің әкең деп біліп, не айтқың келеді? Алла кешіріп атқанда мен кіммін деген сұрақ туады, яғни кешірем. Өйткені бұл енді барлық іс Алланың қалауымен болып жатқан дүние болғаннан кейін бір өшпенділік ондай жоқ, бірақ та маған осынша бір жыл қысым көргеннен кейін маған да қиын соғып тұр негізінде. Уайым, іштей жеу өзімді. Бірақ енді бір Алла берер жазасын, мен не деймін басқа, іштеңке дей алмаймын. Ол әке өшпенге келмей ма? Мысалы сол шақырып отыр, өшпенге келмей ма? Көп қорқытат, терең батырат дейді. Көптің көзінше ол кешірім сұрамай ма? Жарайды, ақшасын артынан даулап алып жасар, мысалы. Ақиқат, тап қазір осы студияда менің ойымша 30 жыл бойы сені асырап қаққан апаңа бір зор алғыс білдіріп, қасына жақындап. Бетін сүйсейш ба? Қолын сүйіп қой, немерелік балалық алғысыңды білдірсең. Ақ болмас. Кішкентай өзім. Маған қымбат, бұл кісілердің орны ерекше. Ақиқат, енді ол кісі туған анасы мен әкесі дүниеден өткен кезде бармаған кісі, ол кісіден үміт үзе берсең болады негізі. Ол кісі туған әкесі мен анасына бар көңіл айтпаған адамнан не қайыр, не үміт. Бір Аллаға тапсырда өзің дүниең жасап, өміріңді сүріп жүре берсейші бауыр. Ер анаға, батыр анаға, апай сізге мен бас ием, шын айтайын, рахмет сізге. Кентай ғана қателесіп кетті. Мен айтам, ер жігіт қайда бармаса, дәмайдаса дейді. Иә. Ер жігіт еш нәрседен қор болмайды, өзінің басқан ізін абайласа дейді. Иә. Сондықтан мен бұл балама кішкентай ғана қателік кетті деп отырған, әй әкем, не істесең де заңды түрде. Нотариус арқылы істе. Дұрыс. Қазір түлкі заман, ешкімге сенбе. Бұл жерде мекемемен соттасу керек әкем емес. Мекеме ақшаңыз бермей тұр ғой, жұмыс істелінбеді деп. Сіз бірінші мекемемен соттасуыңыз керек еді. Әкем, Асқар тауым, енді ғана жақынымен жолыққан ақиқаттың өзегін өртейтін ақша емес. 30 жыл бойы көрмеген әкесінің өзегінен тепкені. Тым болмаса, туған бала, туған бауырға адал болайық. Адам бол туған соң. Сау болыңыздар.